Шымкентте жастарға сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғыншайларға өтінімдерді қабылдау басталды. Құжаттарды қабылдау 25-27 қаңтар күндер аралығында Шымкент баспана KZ порталы арқылы электронды түрде жүзеге асырылады. Өтінімдер жұмыс істейтін және 29 жасқа толмаған Шымкент қаласында соңғы 2 жылда тұрақты тіркеуде тұрған, Қазақстан Республикасы аумағында тұрғын үйге соңғы 2 жылда меншік құқығы тіркелмеген, ай сайынғы табысы 40 айлық есептік көрсеткіштен кем емес жастардан қабылданады. Тұрғынжайлар сатып алу құқығынсыз 5 жыл мерзімге жалға беріледі. Автоматтандырылған жүйе бойынша азаматтарға тіпті электронды пошталар арқылы кері байланыс беріледі. Қазірдің өзінде 1,5 мыңнан астам азаматтан өтінім түскен. Жалпы жастарға жалдамалы тұрғынжайларды үлестіруге 300 пәтер қарастырылған. Баспаналар жаңа Тұрлан, Тұран және Асар екі шағын аудандарынан беріледі.